Саламатсыздар ма студенттер, тарихи өлкетану пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы өлкені зерттеуде қазақ ғалымдары мен ағартушыларының рөлі және қызметі. Бұл тақырыпта біздер осы өлке тарихындағы зерттеп тануда белгілі бір рөл атқарған қазақ ғалымдары және олардың өмірі, шығармашылығы, қызметі туралы қарастыратын боламыз. Өздеріңізге белгілі қазақтың белгілі ғалымдары Тоқан Уәлихан, қазақтың белгілі ақыны философы Абай Құнанбаев, қазақтың ағартушы педагогы Ыбырай Алтынсариндер осы өлкемізді танып зерттеуде олардың еңбектерінің және қызметтерінің маңызы өте зор. Сондықтан да мінекей осы бұл үш тұлға дейміз, осы үшеуіне мысалға бір дәрістен біз оны аяқтай алмаймыз. Әрине негізгі тек бүгінгі дәрісте біз осы аталған ғалымдар, ағартушы, педагог ақындардың өмірінің басты қызметтерін айтатын боламыз. Бірінші енді Шоқан Уәлиханов туралы айтатын болсақ, Шоқан Уәлихановты білесіздер өздеріңіз. Қазақтан шыққан тұңғыш ғалым, 19 ғасырдың екінші жартысында туған демократтық ағартушылық мәдениеттің тұңғыш өкілдерінің бірі. Оны шығыстанушы дейміз, тарихшы, фольклоршы, этнограф, географ ретінде білеміз. Шоқан Уәлихановтың Орта Азия, Қазақстан және Батыс Қытай халықтарының тарихы мен мәдениетін зерттеудегі еңбегін білеміз. Зерттеуші, ойшыл, қоғам қайраткері ретінде ғылым мен мәдениетте өшпес із қалдырған тұлға. Жалпы Шоқан Уәлихановтың өзі жас кезінде жеке мектептен білім алады, содан кейін ол Орынбор кадет корпусында оқиды. Оның дарыны мен көзқарасының қалыптасуында әрине сол Орынбор кадет корпусына жүрген кездегі оған дәріс берген ғалымдар, педагогтардың, ағартушылардың, шығыстанушылардың әсері зор болды. Атап айтатын болсам, мысалы Белинский, шығыстанушы әдебиетші Костылецкий және осы кейін еркін ойшылдықты насихаттаған үшін жұмысынан босатылған жаңағы өз дәрісінде революциялық демократиялық пікірлерді уағыздаған тұлғалардың бірі Ганцевскийден, сол сияқты Чернышевскийден және оның әдебиет, орыс тілі мен әдебиет пәнін оқытушы Лободовский сияқты тұлғалардың әсері зор болды. Сонымен қатар ол өмір сүрген уақыт 19 ғасырдың екінші жартысы, жалпы білесіздер, Европада, одан кейін Ресейде, жалпы европалық жаңағы капиталистік қанауға қарсы жұмысшылардың арасында, халық арасында демократиялық ой пікірлерін таралған уақыт болды. Сол кездегі қоғамның өзі, сол кезде қалыптасқан жағдай, саяси жағдай, саяси көзқарасын айдаудан деген мысалы Петрошевскийшілердің Дуров пен Достоевскийдің да араласы, олармен дос болуы осы Шоқан Уәлихановтың көзқарасының қалыптасуына белгілі бір септігін тигізе алады. Кадет корпусын аяқтағаннан соң Тоқан Уәлиханов Батыс Сібір генерал-губернаторы Гасповтың адъютанты қызметін атқарады. Сонда жүріп ол қайдада жүрген революционерлердің ісімен танысады. 57 жылы Баку белгілі демократ Бакунимен танысады. Шоқан Уәлихановтың ең жақын досы Потанинді білеміз. Потанин өзі кейін былай еске алады. Бакунимен алғаш рет 11-де 13-шесельбургтен Томскіге апара жатқан жерде кезіктім деп келтіреді. Гасфордтың адъютанты бола жүріп Шоқан Уәлиханов Орта Азия халықтарының тарихын, этнографиясын, жағрафиясын зерттеуге белсене атсалды. Ұстазы Костылецкийдің өтініші бойынша Қазан университетінің профессоры Березиннің тапсырмаларын орындайды. Шоқан жинаған қазақтың ауыз әдебиеті нұсқаларымен Қозы Өркеш, Баян сұлу жырымен танысады. Сондықтан осы Березиннің тапсырмасы бойынша ол Шоқан Уәлиханов Тоқтамыс ханның жарлығы мен басқа да ханжалықтар туралы еңбектерге талдау жасайды. Шоқан Уәлихановтың бұл жұмысы алғашқы ғылыми еңбегі еді. Бұдан кейін Құлжа қаласында болып, оның қорытындысында Шығыс Түркістанның өткені мен бүгіні туралы зерттеулерін жазады. Осы сапарда жинаған материалдары бойынша ол Жоңғария очерктері, қырғыздар туралы жазбалар, қазақтың халық поэзиясының түрлері туралы, Ыстықкөл сапарының күнделігі, Қытай империясының батыс өлкесі және Құлжа қаласы деген еңбектерін жариялайды.
1885 жылы Шоқан Уәлиханов батыс бір генерал губернаторы Гасфордтың орталық Қазақстан, Тарбағатай, Жетісу жеріне жасаған жорықтарына қатысады. 1889 жылы Шоқан атақты Қашқария сапарына барып қайтады. Қашқария өлкесінің тарихы, этнографиясы, мәдениеті мен геологиясы, географиялық жағдайы бұған дейін белгісіз мәліметтер жинап қайтады. Соның негізінде алты шардың немесе Қытайдың Ванлу провинциясының шығыстағы алты қаласының жағдайы атты еңбек жариялады. Сонымен қатар Шоқан Уәлиханов өзінің шыққан тегіне келетін болсақ, оның әкесінің өзі сол кездегі қазақ арасында беделді Шыңғыс беделді тұлға болып, мемлекеттік басқару, ел басқару істеріне араласқан. Қазақ қоғамындағы сол кездегі кейбір әділетсіздіктерді жалпы бүкіл барлық қоғамдардағы әділетсіздіктерді көріп өскен Шоқан Уәлиханов халықтың мүддесіне жауап беретін қоғамдық өмір формасын сондай қоғам құру керек деп соның жаршысы болды. Әрине бұл бүгін біз сіздер семинар сабақтарымызда Шоқан Уәлихановтың барлық қызметін талдайтын боласыздар. Оның осы сана қысқа ғана ғұмырында жазған еңбектерінің өзі біздің өлкеміз туралы көптеген мәлімет береді. Келесі тұлға Абай Құнанбаев. Абай Құнанбаевты да білесіздер. Әкесі Құнанбай қажы аталған кезінде беделді, ел арасында беделді адам болған, көзі ашық оқыған адамдардың бірі болған. Оны Есіктан деген қоныстан медресе салдырып өзінің және туыстарының балаларын оқытқан. Осы Абайда өзінің 8 жасында осы Есіктан медресесіне дәріс алып, ауыл молдасы Ғабитханнан білім алады. Әкесі оның зеректігін байқағаннан кейін 10 жасқа толған соң Семейдегі Ахмет Риза медресесіне білім алуға жібереді. Сол медреседе оқып жүрген жылында, 3-ші жылында осы қаладағы Приходская школаға қосымша түсіп, 3 ай орысша білім алады. 1878 жылдары оны кетше еліне болыс болады. Бұл жылдары өз қолындағы билікті пайдаланып, әділдік жолымен ел басқаруға тырысады. Кейін 1886 жылы Михайловтың ұсынысымен оны білесіздер, Михайлов деген досы болып келеді. Өз көзқарастарымен екеуінің бір-біріне жазған көптеген хаттары бар. Олар қоғам туралы, өздерінің осы сол кезеңдегі өмір шындығы жайлы бір-бірімен ақылдасып, кеңесіп, хат жазысқан досы болатын. Көзқарастары бірдей. Семей облыстық Михайловтың ұсынысымен Семей облыстық статистика комитетінің толық мүшесі болып сайланады. Абай 1880 жылы Долгополов пен Леонтьевпен танысып, олармен тығыз қарым қатынаста болады. Абай ел ішіне араласқан жылдарында әділеттілігімен, білімділігімен көрініп, халық арасында беделі өседі. 1885 жылы мамыр айында Шар өзенінің бойында Қарамолда деген жерде Семей генерал губернаторы Циклинскийдің басқаруымен Семей губерниясының губернаторлығына қарайтын 5 уездің 100-ден астам би болыстары қатысқан төтенше съезі өтеді. Осы съезде төле би болып сайланған Абайға Семей қазақтар үшін қылмыстық істерге қарсы заң ережесін әзірлеу тапсырылады. Абай бастаған комиссия барлығы 93 баптан тұратын ережені 3 күнде дайындайды. Бұл әрине қазақ қауымындағы әдет заңдарына да патша үкіметінің халықты қанаушылыққа зорлық-зомбылыққа негізделген заңына да ұқсамайтын өзгеше құжат еді. Оның әсіресе ұрлық, қылмыс пен әйел мәселелеріне арналған баптары ерекше құнды болды. Әрине Абайдың тек ол қоғамдық осы қызметімен ғана емес, оның белгілі ақын екенін де білесіздер. Философ, оның Абайдың қара сөздері күні бүгінге дейін маңызын жоғалтқан жоқ. Оның өлеңіндегі терең астарлы идеялары күні бүгінге дейін қазақ әдебиеті болсын, дүниежүзі әдебиетінде де өзінің ойып алған орны бар керемет құндылы шығармалар болып саналады. Сондықтан бұл туралы да сіздер тағы да өз бетіңізше қарап семинар сөз сабақтарында жеткізетін боласыңдар. Келесі Ыбырай Алтынсарин туралы, яғни Ыбырай Алтынсарин қазақтың белгілі ағартушысы, педагог,
Қостанай өлкесінде дүниеге келген. Ыбырай Алтынсариннің мынау қазақ ағартушылығының тарихындағы орны ерекше тұлға екенін білесіздер. Оның өмірге келген өмірбаяны туралы қысқаша айтатын болсақ, ол 3 жасына келгенде әкесі қайтыс болады да, оны атасы Балғожа тәрбиелейді. Балғожаның өзі сол кезде қоғамда би, ірі бай, беделді адам болған. Ол да баласының сол Орынбордағы мектептерден білім алуына мүмкіндік жасайды. Орынбор шекаралық комиссиясы жанынан ашылған мектепке беріп, 1857 жылы мектепті сол үздік бітіреді. Кейін сол атасының қасында хатшы болып жұмыс жасайды Ыбырай Алтынсарин. 1859 жылы тамыз айының бірінен бастап Орынбор облысының басқармасында кіші тілмаш болып жұмыс жасайды. 60 жылы Орынбор өлкесін басқару орны Орынбор бекінісінен Торғай қаласы қазақ балалары үшін бастауыш мектеп ашуға рұқсат алады. Яғни Ыбырай Алтынсариннің бар ойы қазақ балаларының білім алуына мүмкіндік жасау еді. Сол үшін ол барлық өмірін сарп етті десе болады. Осы мектеп ашу жолында ол көптеген жұмыс жасайды, яғни қаражат жинайды, жергілікті орындардан, бірақ жергілікті орындардан көмек сұрайды. Сол сияқты жоғарғы мынау Орынбор генерал-губернаторына дейін осы мектеп ашу үшін жұмыстаны барып сол жаққа жергілікті орындардың жәрдемі жеткіліксіз болып мектеп ашу сонымен бірақ ұзаққа созылып қалады. 1861 жылы Торғай мектебінде мұғалім болып орналасады. Осы оқиғамен өзінің ағартылған идеяларын рухы көтерілген Ыбырай Алтынсарин ауылдарға барып білімнің маңыздылығын түсіндіреді. Белгілі тұрғындардан қаражат жинайды. Өзінің кейбір сақталған ақшаларын салып Алтынсарин мектеп ғимаратының құрылысын салуға кіріседі. Сол құрылысты салып жүріп сол коменданттың аудармашы қызметін атқарады. Және орыс тіліне балаларды орыс тіліне үйретеді. Сонымен осы Ыбырай Алтынсариннің армандаған Торғай мектебі 1862 жылы 8 қаңтарда барша адамдардың, яғни 200-ден астам сыйлы қазақтардың қатысуымен салтанатты түрде ашылады. Қазақ даласында оны қара шаңырақ алғаш деп атады. Өзінің атақты Кел балалар оқылық атты өлеңін жазады. Бұл өлеңнің түпнұсқасы Ильинскийге арналған мұрағат хатында сақталған. 1866-1866 жылы Ыбырай Алтынсарин Торғай уезінде жұмыс атқарады. Уақытша судья болып жұмыс жасайды. 1867 жылы Торғайда қазақ мектебі бір класты орыс қазақ училищесі болып қайта құрылады. Сол жылы Ырғыз қаласында 2 класты орыс қазақ училищесі ашылады. 1860 жылы уез бастығының аға жәрдемшісі болып жұмыс жасайды. Байқап отырсаңыздар, мектеп ашумен қатар ол қоғамдық қызметтерді қатар атқарып отырды. 1871 жылы Торғай уезінің судьясы болып тағы жұмыс жасайды. Сонымен қатар орыс географиялық қоғамының Орынбор бөлімшесінің мүшесі болып Қазан, Петербург қалаларына барып, кейін сол жақтан осы ашылған мектептеріне қажетті оқу әдістемелік құралдар алып қайтады. Ол орыстың озық сол кез үшін еуропалық және орыстық үлгідегі оқулықтарды жасайды. Бірақ оны сол күйінде әкеліп балаларға қазақ мектебіне енгізген жоқ. Сол солардың үлгісінде қазақ халқының менталитетіне, болмысына, психологиялық жағдайына қарай реттеп сол оқулықтарды жазды. 79 жылы Алтынсарин Торғай облысына мектепте инспектор болып тағайындалады. Мына жерде ол Ыбырай Алтынсарин ашылуына мұрындық болған өзі ашқан және өзі ашқан мектептердің тізімі келтіріліп тұр. Оқу орындарының жаңағы айтқан ең бірінші 64 жылы 8 қаңтарда Торғай мектебі, кейін осы Торғай мектебі 68 жылы бір класты орыс қазақ училищесі болып қайта құрылады.
81 жылы бөлте болсында бір класты осы қазақ училищесі ашады. Одан кейін мектептерге пәндерді енгізуде де ән күй сабақтарын енгізеді. Жергілікті әл ауқатты азаматтардан ақша жинап кітапхана ашады. Торғай қолөнер мектебін ашады. Қостанайда 2 сыныптық орыс қазақ училищесін 1984 жылы ашады. 87 жылы Ыбырай Алтынсарин ырғыз қыздар училищесін ашады. 12 орындық мектеп интернаты, сосын бір класстық ер балалар үшін орыс мектебі сияқты оқу орталарын ашады. Шығармаларын келтіріп қойдық мына жерде. Басты шығармалары осы оқулықтар мектепке мектеп оқулықтарына қатысты көбіне және өзінің шығармалары, әңгімелері, өлеңдері тағы да басқа шығармалар беріпті. Сонымен Ыбырай Алтынсарин ақын, жазушы, этнограф ретінде де атаймын. Оның шығармаларын да осы аталған этнографиялық тұрғыда жазылған еңбектерде баршылық. Одан кейін адамгершілікке уағыздайтын, тәрбиелейтін, тәрбиелік мәні зор, оқу білімнің маңыздылығын шақыратын өлең жырлары бар. Оны сіздер білесіздер. Мектеп оқулықтарында төменгі класстар әсіресе осы Ыбырай Алтынсариннің, Абай Құнанбаевтың шығармаларын танысқан болатын сізбен. Жазба әдебиетке тән проза жанрында дамытты. Тұңғыш рет балаларға арнап жазған әңгімелердің авторы ретінде білеміз. Оның мынау мысалдары, әңгіме, үгіт, өсиет түрінде берілген мысалдары бар. Өрнекші құмырсқа, қарлығаш әңгімесі, бір уыс мақта, екі жұлдыз, таза бұлақ деген сияқты сіздерге сол еңбектердің маңызы қатысты ойлаймын. Этнография саласындағы да еңбектері өте зор. Сол біздің өлкетанушылық тілімізді арттыруға осы еңбектердің маңызы зор. Қазақтың әдеби тілі, оның қалыптасуы мен дамуы, ана тілінің тазалығы Ыбырай Алтынсариннің еңбегінің негізгі бағыты мен қызметі болып саналады. Қазақтар арасында таралған дастандар, мақал мәтелдер жайлы еңбектері бар. Жыр, батырлық эпостары туралы. Олардың үзінділерін басқа беттерін жариялап отырған. Жаңа айтылған бұл да орыс этнографиялық қоғамының Орынбор бөлімшесінің мүшесі болды. Осы мектептерді аша жүріп, сол жерлерде жаңағы қазақ халқының арасында дәстүрін бейнелейтін кейбір этнографиялық мәліметтерді де жинақтаумен айналысқан. Мына жерде Обағандағы болыстық мектеп, кейін бұл мектеп күні бүгінге дейін қазір Народная қаласындағы әлеуметтік гуманитарлық колледж ретінде сақталған мектептің бірі. Енді осы жерде тағы да айтып кетейін, осы Шоқан Уәлихан, Абай Құнанбаев, Ыбырай Алтынсариннен де басқа 19-шы ғасырда өмір сүрген қазақ зиялылары өлкетануда өзінің еңбектерін, өлкетанушылық бағытта маңызды зор өзінің құнды еңбектерін қалдырып кетті. Олардың қатарында осы батыс Қазақстан өңіріне қатысты кейбір авторларға тоқталатын болсақ, Мұхаммед Салық Бабажанов дейтұғылы, Мұхаммед Сейдалин, Әлмұхаммед Сейдалин, Ахмет Жантөрин, Сейітхан Жантөрин, Мұхаммед Қалетаукин, Дербісәлі Беркімбаев сияқты қазақ зиялылары 19-шы ғасырда өмір сүріп, қазақ өздерінің бар ғұмырын шығармашылық қызметін қазақ халқының тарихына, оның этнографиялық мәселелеріне арнап еңбектерін жазып кеткен және олар қоғамдық қызметтер атқарған. Білесіздер, 19-шы ғасырдағы Ресейдің құрамына кіргеннен кейін құрылған әкімшілік территориялық бөліністер болды ғой, соған байланысты аға сұлтандар, сұлтан билеушілер деген атақтар болды. Сондай қызметтерді атқара отырып осы аталған халықтың зиялылар мектеп ашуға, қазақ халқының білім алуына, ағартушылықтың таратуына өз үлестерін қосты. Негізгі ғылыми еңбектері сол кезде орыс этнографиялық қоғамының жазбаларына жариялап отырды мақалаларын. Осылар арқылы, осы ғалымдардың жазған жазбалары арқылы орыс халқы, еуропалықтар біздің қазақ халқының дәстүрі, тарихы туралы мәлімет алып отыр. Ал Бабажановтың қымыз туралы хабарлар, жылқы және оларды ішкі қырғыз
ордасына сынақтан өткізу, ішкі ордадағы, ішкі қырғыздар ордасындағы аңшылық деген сияқты, ішкі қырғыз ордасынан деген сияқты мақалалары жарияланып. Сидалинда туған болады. Ол да Тура мен ырғыз далаларында жер берудің дамуы жөніндегі зерттеу еңбегі, қырғыз қайсақтарының тұрмысын сипаттамасы атты еңбектері жарияланды. Кейін бұл құқықтану бойынша кандидаттық диссертацияның бір бөлігі болып саналады. Одан кейін Жан Турин жаңағы орыстың белгілі чиновнигі Андре, яғни Ормурс туралы комиссиясына құрмет тапқан Андремен бірге бірлесе жазып қазақтардың салт дәстүрі туралы еңбектерін қалдырған. Одан кейін сұлтандар мен қожалардың шежіресі деген еңбегі бар Жан Туриннің. Сонда сол Нұралыдан кейінгі Нұралы хан оның ұрпақтары туралы барлық мәліметтер жинақталған. Мінекей осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Енді дәріс соңында мынадай сұрақтар беріліп отыр. Тоқан Уәлихановтың алғашқы қазақ ғалымы екенін дәлелдеңіз. Абайдың қазақ мәдениетінің тарихындағы рөлін көрсетіңіз. Алтынсаринның ағартушылық қызметі қалай басталды? Алтынсарин демократиялық көзқарасын неден көруге болады? Батыс Қазақстан өлкесіне қатысты өлкетану бағытындағы еңбектер жазған авторларды атаңыз. Мінекей осындай сұрақтарға сіздер жауап бересіздер. Соңғы әдебиеттер берілді. Осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыз.